Е-мое, сағат неше болды? Мен не жерге ұйықтап қалыппын ғой. Е-мое, кеттім, далаға шығайыншы. Мына жақта бір ақ машина тұр ғой. Е-мое, қарным ашып кетті менің, тамақ жемегелі. Неше күн болды уже, ме? 2 күн ба? Ұйықтадым мен, тамақ жеген жоқпын вообще. Так, даладан әтемдерден ақша сұрап білейінші. Мына жақта енді, так, дала деген қандай мә, түн болып кеткен ба, не дала? Қазір мен далаға шығып қарап көрейін. Біреу бар ма екен? Жоқ, ақша болса екен, мен қарным ашып тұр. Так, мына жақта кім бар? Ешкім жоқ па, не? А, бір адам тұр ғой. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Саған не керек? Мен деген, маған ақша бересіз бе, өтінемін, мен деген үйім жоқ еді, мен қарным ашып жүр, мен не беремін ғой. Так, жақсы, онда қазір, мә, сенің үйің жоқ па қазір? Иә, мен үйім жоқ, маған ақша беріңізші, өтініш. Жақсы, онда қазір саған мен бір стак ақша берейін және бір телефонды ұстап кетейін. Енді сол телефонды жақсы жағына пайдаланып, сол, в общем, давай, мен асығыс едім, қазір берейін саған. Рахмет, братан, көп көп осы, рахмет. Иә, жақсы, мен кете берейін онда. Рахмет, братан. Е, мә, мен ақша алдым ғой. Е-мое, маған телефон берді ме, все? Мә, мен телефоным бар, міне. Рахмет, братан. Мә, таң атып кетті уже. Кеттім, мен мына жаққа отыра тұрайыншы, мен қарным ашып тұр. Мен магазинге барайыншы, мен қарным ашып тұр, қазір магазин мына жақта бар ма еді? Е-мое, кеттім, мен магазинге барып қайтайыншы, ақша жете ма екен? Так, мынау не, мынау магазин ба? Так, мынау не? Кетіп осыған кіріп көрейік. Так, бұл жақта кім бар? Так, мынау не? Мынау не? Тамақ сатпайды бұл жақта. Бұл жақта шөп сатып жүр мынандай, бамбук па, неше. Так, машина жоқ па? Міне, братан, міне, машинасы күшті екен, иә? Базар жоқ. Ондай үшін көп жұмыс істеу керек шығар. Ақша тауып. Мен де сондай білемін. Так, мына жақта не, мынау не, ё-моё. Так, мына жақта не бар? Ё-моё, мен не істесем болады не ақшаларға? Мен жұмысқа кіріп кетейін ба? Осы мен жұмыс істеймін де, машина аламын, жаңағы братан сияқты. Давай, мен де жұмыс істеймін. Так, машина жоқ па? Так, өтіп кетейін тезірек, ойбай, қашқа. Ой, тез, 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 тез бол. Ух, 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 ё-моё, шаршап қалдым ғой. Ух, ё-моё. Так, не істесем болады екен? Мынау не, заправка мынау? О, заправка, кеттім мен. Заправкаға кіре бермеймін ба? Заправщик болып. Мен кіріп алайын. Так, қалай еді мына өшіріп кірмейші, мен істемейді. Ойнап барып. Так, мына жақта, ё-моё, мынау Ламборгини ма? Мынау Ламборгини, а, жоқ. Не? Что за машина? Вообще. Так, мына қалай кірді мына жаққа? Қай жағынан кірді? Адам қаяқта? Так, мына жақпен кіріп көрейін. Так, мына жақта кім бар? Ау. Сәлеметсіз бе, мен деген, ойбай, заправщик болып кірейін деп едім, жұмысқа кіруге бола ма сіздерге? Менде ақша бар еді. Саламатсыз ба? Заправщик? Қазір. Как раз бізде заправщик жоқ еді. Біз сізді жұмысқа аламыз былай. Заправщик болып көргенсіз бе? Ә, мен заправщик болып көрмегенмін. Ә, мен жұмыс жасай аламын, бір екі рет көрсетсеңіз, мен жасап кетемін. Онда қиын болады ау сол. Так. Жақсы, онда. Қабылдана бер. Так, онда ақшаны қазір маған беріп жібер. Ә, жақсы, қазір беремін. Міне, братан, менің ақшам, осы, міне. Ә, мен жұмысқа кірдім ба енді бүгіннен бастап? Иә, сіз жұмысқа қабылдандыңыз, құттықтаймын. Енді ертеңнен бастап жұмысқа келе берсеңіз болады. Оғанға шейін үйіне барып демала тұрсаңыз болады. Ә, мен үйім жоқ еді мен. Ё-моё, мен. Так, жақсы, жақсы, онда мен кеттім. Сау болыңыз. Так, неден шығып кете берейін ба? Так, ё-моё. Так, мына заправщик міне сат емес па мынау? Міне, бүйтіп алады. Мә, ойбай, қаш, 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 қашып кетті ғой міне, ой, баста. Қаштық, қаштық, қаштық. Так, телефоным екеуміз қалдық қой, ё-моё. Енді не істесек болады? Телефон екі өз түн батып кетті ма, не қылды, ой, ё-моё. Так, мен бункерім ба, қаяқта еді анау? Аты қалай еді ана сәт, мен ұмытып қалдым ғой. Мә, мен қай жаққа түнеймін мен? Ана газды. Так, мен қай жаққа ұйықтаймын? Так, ё-моё, табы, ойбай, машина кетпесін. Так, мен жол табу керек, ё-моё, мен қай жаққа ұйықтасам болады өзі? Мен телефон не істеймін, мен кімге звондаймын? Маған неге беріп кетті телефонды? Или бұны да сатып жіберейін ба? Е, жоқ, сатпаймын мен. Так, не істесем болады екен? Е, кет. Опа, ана жақта братан тұр ғой. Братан не істеп тұр әлі? Е, кім басып кетті уже? Так, не, ойбай, не, блядь, сен. Так, мына жерге қайтып келдім ғой мен, ё-моё. Так, бункеріме кіріп кетемін мен қазір. Так, братан кетпеген ба әлі? Мен ашық ашпын деп айтылады. Так, не істеу? Ойбай, қашқа, сияғым сынды. Так, не айтылайын енді? Мен ертең жұмысқа барамын ғой, айтпақшы. Так, жұмысқа бару керек болады қазір мен. Так, мен қай жерге ұйықтасам болады? Блин, мен үйім жоқ, ё-моё. Аяқта да ұйықтайтын жер жоқ. Так, мыналардың ішіне ұйықтасам қалай болады екен? Или бұның ішіне ұйықтауға болмай ма? Так, жап жарық. А, ну, типа лифт па? Ой, лифттің ішіне ұйықтамаймын мен чисто. Так, қай жақта бар екен тағы? Мына жақта не? Мына полный білмеймін ғой мына ішін. Қарап көрейік, мүмкін, бір үйде сияқты бірдеңе бар шығар. Ой, дым жоқ, вообще. Ұйықтай берейін. Достар, видео да соңына жетіп қалған болатын. Егер ұнаса, лайк басып, тіркеліп кетейік. Нубтың жағдайын көргендеріңіздей, қатты керемет емес. Сол үшін сіздердің лайк пен подпискаларыңыз нубқа үлкен мотивация береді. Сау болыңыздар.